Енді елімізде төмен байытылған уран банкі бой көтеретіні белгілі. Қазір шетелдік мамандар бұл шешімді қызу қуаттап, жобаның артықшылықтарын атап айтып жүр. Ядролық отынның елімізге келер пайдасы жайында тілшіміз баяндасын. Роб Ван Рид, британиялық ядролық саласын менгерген маман, өзі дүниежүзілік болашақ кеңесі ұйымының жетекші қызметкері. Айтуынша, ядролық отын банкын салу үшін Өскемендегі үлбі металлургиялық комбинаты жақсы таңдалған. Өйткені Қазақстан бұл салада тәжірибесі бар, әрі қауіпсіз мемлекет, дейді маман. Ядролық отын банкі қазір көптеген елдерде бар. Оны салудағы басты мақсат ядролық отын қорын көбейту. Сондай-ақ, МАГАТЭ-ге мүше елдерде өзіне керек қуат көзін Қазақстаннан сатып алатын болады. Қазақстандағы төмен байытылған уран сұр түсті. Олар арнайы дайындалған болат цилиндрде сақталатын болады. Отынның негізін құрайтында сол элемент. Ал дайын өнім сатып алушы МАГАТЭ-нің рұқсаты керек. Бұл бірінші кезекте радиоактивті отынды ядролық қару жасауға болмаса, әскери бағытта қолданудың алдын алуға бағытталған. Әр ел энергетикалық тәуелділіктен арылу керек. Бұл тұрғыда атом энергетикасының үлесі орасан. Қазақстан ядролық отын өндіруден әлемдік көшбасшылардың бірі. Төмен байытылған уран өндірісі Қазақстанның дүниежүзілік аренадағы саяси салмағын арттыра түсетіні даусыз. Ядролық отын банкі шамамен 2 жылдан кейін ашылады. Жобаның бірінші бөлігін іске асыруға 150 миллион доллар жұмсалмақ. Елдос Сапарғали, Белла Құдайбергенова, 24 KZ, Лондон.